Сәлем достар, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге осындай өте дәмді болып шығатын орыс халқының ұлттық тағамның бірі уханы жасайтын боламын. Міндетті түрде каналыма тіркеліп қойыңыздар. Бізге ең алдымен балықтың бастары, сазан және қара балық, яз балықтың бастарынан жасаймын. Күріш керек болады, көкөністер керек болады. Оған керегі картоп пен сәбіз және пияз. Лавр жапырағы және тұз дәміне қарай және қара бұрыш қосатын боламын. Қара бұрыштың екі түрінде қолданамын, түйіршіктелген және ұнтақталған түрінде. Ал енді кастрөлге 2,5 литрдей суық су құйып алдым. Плитаға қойып, үстіне балық бастарын салып, содан кейін лавр жапырағынан 2-3 түк саламын да, бір бас сарымсақ салып, түйіршіктелген қара бұрыштан сәл осылай видеодағыдай саламын. Ары қарай тұз қосып, бетін жауып 20-25 минутқа пісіріп аламын. Балығымыз тез піседі, сол себептен 20-25 минутқа қойып қоямын. Балығымыз піскенше көкөністерді турап аламыз. Сарымсағымызды жартылай турап аламыз. Сәбізді де осындай видеодағыдай жіңішке қылып турап аламыз. Картопты да сәбіз сияқты жіңішке қылып турап алатын боламыз. Балығымызға 25 минуттай өтті. Көбігін алып, балық бастарын сүзгішпен сүзіп алатын боламыз. Кастрөлдегі сорпаны үлкендеу қазанға сүзіп алдық. Алдын ала сорпаны сүзілген қазанымызға туралған сарымсақ пен сәбізімізді және картопты салатын боламыз. Күрішімізді де жуып тазалап алдым. Алдын ала күрішті де саламыз. Және де дәміне қарай тұз, қара бұрыш қосып, бетін жауып, 15 минутқа ақырын отқа бұқтырып аламыз. Мінекей уха дайын болды. Балығымызды тазалап етін бөлек ыдысқа салдым. Сорпаға жеке салып жеген дұрыс. Үйде балалар болған соң сүйек аузына кетіп қалады деп бөлек тазалап алдым. Балапандарға жеке сорпасын қоюын берсеңіздер болады. Дәмі өте керемет болып шыққан уха тез піседі. 20-25 минут көлемінде. Міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге ұнайды деп ойлаймын. Каналыма тіркеліп, пікір қалдырып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Жаңа видеоны жіберіп алмайтындай боласыздар. Баршаңызға ас болсын.